Қайырлы күн, достар! Сіздермен Дана. Бұл видеода сіздерге керемет шоколадты құлпынай дайындау жолын көрсетемін. Өте оңай түрде жасалады және санаулы ғана ингредиенттер қажет. Мен мұнда құлпынайымызды жақсылап жуып, қағаз салфеткада су кепкенше кептіріп алдым. Және құлпынай езіліп кетпесі үшін қағаз салфетканы қолданған дұрыс. Бізге қажет болады ақ және қара шоколад, жаңғақ, ағаш таяқшалары және кондитерлік бір реттік қаптар. Ең алдымен шоколадтарымыз ертіп аламыз. Сіздер қаласаңыздар су буында ертсеңіздер де болады, мен мұнда микроволновканы қолдандым. Екі жағдайда да шоколадтың астын жиі-жиі қозғап тұру керек, әйтпесе шоколадтың асты күйіп кетеді. Мен белгезке шоколадты қолдандым, басқа да шоколад түрлерін қолдануға болады. Тек осылай шоколадты ертеміз, ешқандай артық ингредиент қоспаймыз. Қара шоколадты да жақсылап, жиі-жиі араластырып, ерітіп аламыз. Енді ағаш таяқшаны шоколадқа батырып, құлпынайды бекітеміз және оны толықтай осылай шоколадқа батырып аламыз. Және құлпынайды шоколадқа батырардың алдын, оның жапырағы шоколадқа батпауын қадағалаңыздар, сонда құлпынайымыз өте әдемі болып шығады. Осылайша барлық құлпынайымызды шоколадқа батырып аламыз. Шоколад бір-біріне жабысып қалмау керек, сол үшін де бір-бірінен алшақтау қойыңыздар. Және астына осындай стакан секілді ыдыстарды қойсақ, өзімізге қойғанға ыңғайлы болады. Енді құлпынайымызды жаңғақпен әсемдейміз. Бірінші құлпынайды осылай жаңғаққа батырып, сосын барып тоңазытқышқа 15-20 минутқа қоямыз. Оның алдында тоңазытқышқа қойып қажет емес, себебі шоколадымыз қатып қалса, онда біздің жаңғақтарымыз жабыспай қалады. Ал егер де сурет салатын болсақ, онда бірінші тоңазытқышқа 10 минутқа қойып аламыз. Сосын осылай етіп, әдемлеп, сәндеп шығамыз. Өте қарапайым түрде жасалады. Әсемдеген құлпынайды 10 минуттай тоңазытқышта ұстап, сосын барып ағаш таяқшаларынан босатамыз. Және осылай кекстің арнайы қағаздарына орналастырамыз. Бұл шоколадты құлпынайды тіпті тапсырысқа жасаңыздар да болады, немесе жақындарыңызға сыйлық ретінде өз қолыңызбен жасап берсеңіз тіптен керемет болады деп ойлаймын. Шоколадты құлпынайдың дәмі өте керемет болып шығады, маған өзіме қатты ұнайды. Сіздер де жасап көріңіздер, сіздерге де ұнайды деген сенімдемін. Видеоның соңына дейін қарағаныңызға рахмет, сіздермен болған Дана. Менің жаңа рецептерімді жоғалтып алмас үшін каналыма тіркеліп, лайк басып қойыңыздар.